Баршаңызға сәлем, достар! Сәлем, достар! Достар, біздің YouTube каналға қош келдіңіздер. Достар, бізде бүгін өте қызықты видео, әрі қорқынышты видео дейтініміз описаниеден оқып тұрғандарыңыздай, достар. Пиковая дама шақырамыз бүгін, достар. Иә, достар, бүгін біз пиковая дама шақыратын боламыз. Оны негізі қараңғы бөлмеде түсіреді, ал біз кішкене қорқып, қорқып отырсыңдар ма? Иә. Әлі мен қорқып отқан жоқпын, иә, десе қорқып. Сен ше, Мейіржан? Мен қорқамын. Қорқам, Ақнұр? Мейіржан қорқақ қой, Мейіржан қорқақ. Мен қорықпаймын. Үйде мектепте жетте қайтамыз ғой біз сағат. Пиковая дамамен мыстан бір төбелеседі, бір ататын. Иә, достар, негізі Мейіржанның түсінігі сондай екен. Біз негізі білесіздер, иә, пиковая дама деген кішкене бала кезімізде де шақыратын тұғынбыз, бірақ бәріміз шыңғырып қорқамыз әйтеуір. Бірақ соны айтқан уақытта бізде денемізде қорқыныш болатын. Үйде де бір оны негізі бала кезімізде қараңғы бөлмеде айнаның бетіне сызып ойнайтынбыз, тәтелеріміздің помадаларымен бетіне, помада емес, айтпақшы, майды жағамыз. Сөйтіп біз шақыратын тұғынбыз «пиковая дама» деп ше. А бірақ, достар, оны келді, келмеді деген есімде жоқ, біз соны айтамыз да, әйтеуір шыңғырып не қылатын тұғынбыз. Ал енді сендерге қазір, достар, біз қазір көрсетеміз айнаға. Мына бізде айна тұр, Ақнұрдың қолында. Осы айнаға сызамыз. Баспалдақпен есік саламыз. Иә, сонан кейін, достар, барлығымыз бірге қолымызды ұстап отырып, «Пиковая дама, приди» деп Үш рет айтамыз. Үш рет айтамыз. Достар, кеттік, давай бастаймыз. Қорықпайсыңдар ғой, иә? Ал қатты болып қорқып бара жатсақ, ана есікті де Есікті өшіріп өшіріп тастау тастаймыз. керек. Ал давай, иә, көрейік. Ал давай, Мейіржан, қатты қорықпа, давай. Ақнұр қос, жазсын, кәне, айнаның бетіне. Бісміллә, ал кеттік. Орта жағынан бастасай, мына бір жерлерден баста. Мен не саламын, баспалдақ? Иә, жоғары қарай кетесің. Мына болды, болды. Иә, ана не ал, сызылмай қалып жатыр. Достар, негізі қорқынышты екенін Мейіржан қарасам, жалмауыз кемпір не қыл дейді? Жалмауыз кемпір не істейді дейсің, Мейіржан? А, жеңіп кетеді ма? А, жеңіп кетеді дейді. Ал енді сораған есігін сала ғой. Сын. Есік, есік, сол есіктен кіре ма сонда? Не ол? Есік. Аха, есік, иә, дұрыстап сыза ғой, түк көрінбей қалып жатыр. Қорқынышты деп. Қатты қорқатын. Кішкене қобалжу бар, иә. Білмеймін, Мейір, Әбілмансұр өзінше болып отыр ғой. Өзінше емес, просто қорықпаймын, болды. Мен қорқамын. Қорықпаймын дейді. Достар, мен негізі шамалы қорқам да, бір жағынан қорықпаймын да. Қазір бірақ көреміз, иә, видеоны Жоқ міндетті қой, түрде. ондай елес вообще, дух деген бар шығар былайша, дух андай нелер бар ғой енді олар ше. Иә. Бірақ мынандай пиковая дама бірдеңе слендермен ондайлар жоқ енді. Көреміз қазір, иә. Сирена Каубеймен төбелеседі. Мына ше, асты ше, былай. Асты болды ғой. Иә, былай асты солай сызасың. Астында сызасың. Аха, иә. Иә. Тез, тез. Мейіржан, қорықпа сен, иә. Негізі қатты қорыққандарды, Мейіржан, қатты қорыққандарды алып кетеді. Иә, Мейіржан сені алып кетсе, не істейміз? Бері жібере салайық, иә. О десе, қорқасың ба? Екі көзіміз. Қорқып кеттім ғой, ана жақта тұрып сурет салып жатып. Сурет салып жатыр. Ойбай, сурет, мен қорқып кеттім ғой. Былай мен. Ал кеттік, ал болды ма? Келіңдер, давай, отыр, кел, мына жаққа кел, мына жаққа кел, отыр. Ақнұр, отырсыңдаршы былай қарай. Қорқып жатырмын, мама. А, бисмиллах дейміз да. Кел. А, шақырамыз ба? Ал енді шақырамыз, дайынсыңдар ғой, иә? Иә. Точно? Иә. Қорықпайсың ба? Өтірік қой, бәрібір де келмейді. Иә, ал давай, шақырайық. Үш рет я бес рет айтамыз, иә, сол кезде белгі беру керек. Мына қорқып жатса ғана, келіп жатса, мына есікті өшіріп тастауымыз керек. Иә, көреміз, давай енді. Бір, екі, үш. Пиковая дама, приди! Пиковая дама, приди! Пиковая Дама, приди. Пиковая Дама, приди. Пиковая дама, приди. Мама, бісміллә, бісміллә. Ойбай, мына қараңдар. Бісміллә, бісміллә. Достар, біздің айтып жатқанымыз пиковая даманы точно анау терезе. Өтірік деп ойлап едім. Не қылдың? Ей, Ана, кел. Мама, мына қараңдар, көрдіңдер ма? Әбілмансұр, жаңа сен айтып жатыр едің ғой. Ей, құрт, ей, өтірік, ей деп. Негізі келмеу керек қой. Шығып кетті. Давай, не қылайық? Давай сөйлесіп көрейік онымен. Не деп айтамыз? Мен айтайын, пиковая дама, сен осы шын болсаң, белгі бер деп айтайын ба? Давай, ал. Ха, айтып көрші, ал. Пиковая дама, сен шын болсаң, белгі бер. Пиковая дама, шын болсаң, белгі бер. Анау тұр ғой, ей. Ай, бісміллә, бісміллә, бісміллә. Құлайын деп жүр ғой анау. Ойба. Достар, мынау деген өте қорқынышты екен. Өтірік деп отырсақ, аны біз бес рет, алты Бір рет па? грамм да не істемей отқанмын, бір грамм да сенбей отқанмын. Вообще ноль. Сұрақ жоқ деп ше, вообще сенбей отқанмын. Енді сендің ба? Иә. Ой, кетіп қалды. Достар, мына қараңыздар. Анау шығады, қайтадан жоқ болып кетеді. Көрдіңдер ма, достар? Өте қорқынышты. Білмеймін ғой мен. Көрдіңіздер ма? Барып көреміз. Қорқыныш. Көрші, бар. Жақын, өте жақын бар ма? Абайла, абайла. Бісміллә. Дама. Бісміллә, бісміллә, бісміллә. Те ұрды ғой. Стеклоны ұрды ма? Жүрегім дүрсілдеп кетті. Мен жүрегім Бір секундта екі рет соқты ғой. Залға не қылып алған ғой? Достар, жаңа Әбілмансұр. Достар. Біздің залға Ой. не қылып алған ғой? Жатып алған ғой почти ол. Жатып алған ба? Достар, жаңа Әбілмансұр сенбей жатыр еді ше. Өзі көз деген мынадай банк болып кетті ғой жүгірген, көрдіңіздер өздеріңіз. Жүрегіңіз. Деп Кетіреміз ба, не істейміз, Ей. болды ма? кетемінші кішкене. Е, кетірейік, ей, мынаны кетірейікші, құртшы. Сұрақ қояйық мама, сұрақ қояйық. Негізі, Не деп сұрақ қоямыз? достар, негізі ана жерде жаңа помадамен сызған жерде есікті кетірсе, ол да пиковая дама да кетеді негізінде. Қазір енді көреміз тағы да, балалар до конца, до конца деп тұр. Тағы да көрейік, сұрақ қоямыз ба? Бірдеңесін қылайық, сенбей тұрған Әбілмансұрдың өзі жаңа қорқып жүгірді. Қазір көреміз, ал тағы да Мама өзін көрейікші. аяқтап тұрып алып. Иә, қорқамын мен негізі. Анау көрініп тұр ғой уже. Бісміллә. Бісміллә. Қой, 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 алтыным, бұндай патшаны беруге болмайды. Қорыққан балдар алып кетеді сосын. Достар, анау деген. Айтпақшы, қатты қорыққан балдарды, оларды алып кетеді түнде, үндемей. Осыдан кейін бір Қойшы, қорқытпашы, жаным, қорқытпашы. Говорите. Не қыл дейміз, тағы да бірдеңе деп сұрақ қоямыз да, не дейміз, Әбілмансұр? Білмеймін. Пиковая дама. Жаңа, жаңа деп барғанда түнде өз шыққан. Ей, шықты. Ана қара, ана қара. Достар. Йо, мынау деген қорқынышты ғой, достар. Ана қара. Ей, ей, ей. Пиковая дама, кет! Пиковая дама, кел. Кет! Пиковая дама, кет. Енді келме. Кел. Енді келме. Ей, Әбіл, Ақнұр, бармай ақ қойшы, ей. Қорқып тұрсың ба бір жағынан? Мен де қорқып тұрмын. Мына қараңыздар, достар, кетіп қалды, әрі қарай кетіп қалды ма, жоқ болып кетті ма, білмеймін. Көресің ба? Нені? Қансым. Бар. Иә, иә, иә. Көрші, ал, Әбілмансұр, сен көрші, ал. Бісміллә. Бісміллә, бісміллә. Ойбай, мына қара. Достар, мына қараңдар, астынан. Пиковая дама. Сен жағайын. Иә, свет жақшы, ана жарықтардың бәрін жақшы, мынау қорқынышты болып кетті. Ойбай, мына бағанадан бері өсту керек. Қорқынышты болып кетті, достар, мына қараңыздар. Сұрақ қоямыз ба? Қандай сұрақтар қоямыз? Пиковая Биле дама. десең. Биле дейміз ба? Пиковая дама, сен рас болсаң, бір белгі бер дейміз ба? Биле дейміз ба? Биле. Айтса енді. Пиковая дама, сен биле. Иә, мынау қорқынышты екен, достар. Не қыл дейміз, тағы да бірдеңе сұрақ қоямыз ба? Кетсін. Кетсін ба? Давай, кет деп айтайықшы онда. Пиковая Дама, кет! Пиковая дама кет, пиковая дама кет. Ойбай, достар, ана қараңыздар, қолын қараңдар, көрдіңдер ма? Иә. Е, мынаны өшірейік, тастама. Ана қара. А? Артық мынау уже. Иә, құрт, Ақнұр, өшірші. Бісміллә, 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 ана өшірші. Кетпейді, мама. Құрт, мына есік, есік деген, мына есік деген сол біздің залымыз болып тұр ма сонда? Я, есік, залдың есігі дәу ғой. Иә, залдың есігі дәу. Құртшы ананы. Қорқайын дедім мен. Мына бір помада да жабысып қалады екен бір қатып. Болды. Ал болды. Қорқып тұрмын бірақ, достар, мынау қорқынышты екен ше. Достар, біз көрейікші барып жаймен. Қорқамын. Бісміллә, бісміллә. Е, кеткен ау негізі. Есікті ашпашы, қорқамын. Негізі кеткен ау. Ей, ойбай. Мама, достар, мынау деген қорқынышты, көрдіңіздер ме? Е, құрт, мынаны өшіріп тасташы. Ана қара, ана Так. қара. Ана қара. На, до конца өшір. Өшірші, ана влажный салфетка бөлеп артын өшірші, өшірші. Өшір. Өшірші. Мынаны өшірші, міне. Мыналарды өшірші. Ойбай, достар, мынау зорға кетеді екен. Давай, давай, давай. Болды, до кеткен шығар енді, до конца Мына кетеді жерлерін қой. ғана шамалы не қылсашы, кететін шығар. Главный есікті. Достар, негізі есікті өшірсе кетеді дейтін тұғын. Есікті вообще дым жоқ қылып өшіріп тастадық. Болды, баспалдақтарды да Иә, өшірдік. Главный кетті, иә, олар кетті. Енді кеткен шығар. Кетіреміз ау, шақырамыз, болды ма? Бұл енді барып көрейік енді бір рет. Достар, мен жаман қорқып тұрмын ше, жаңа. Ана бірінші рет барып тұр ғой. Соңғы рет барып қорқамын. Не, жан аяқта өзім. Достар, біз жаңа мынада бәрін өшірдік, мінекей, өздеріңіз көрдіңіздер, есікті, лестницаны, бәрін өшірдік. Енді кетті, пиковая дама кетті деген ойдамын. Иә, кетті. Сендер ше, кетті деп тұрсыңдар ма? Жоқ. Қорқақ, Не, достар. Мейіржан вообще есік жаққа вообще барған жоқ бір рет. Вообще. Бармай ақ қойсыншы, қорқады. Бара. Барасың ба? Иә, достар, бірақ ше, өте қорқынышты екен. Жаңа бізге Әбілмансұр да прикол ұстап тұрды, иә. Иә, Ей, сенбеймін, қорықпай анау тұрдым, иә. өлтіреді, мынау Қорықпай өлтіреді. тұрдым. Өзімше қорықпай тұрдым. Аха. Мынаны сенбеймін. Ол өтірік қой негізі деп ше. Иә, бірақ енді өзі жаңа стеклодан қарағаннан кейін өзі қорықты, енді мойындап тұр. Қазір кеткен шығар деген ойдамыз, көрейікші. Көреміз ғой, иә? Давай, кеттік. Көреміз, а? Қорқып тұрмын бірақ ше. Мейіржан, жүр. Жүр, бізде бар, екеуміз бәріміз бірге барайық, иә. Достар, мінекей, жаңа көрдіңіздер пиковая даманың шыққанын. Күлкім де келіп тұр. Достар, ол ешқандай пиковая дама емес, біздің өзіміздің ұйымдастырғанымыз. Өзіміз әшейін қорқып, өзіміз өзіміз сол жүреді екен. Жүр екенбіз. Достар, бұл әшейін сіздерге қызықты болсын деп, көңілдеріңіз көтерілсін деп өзіміздің жасағанымыз. Мынау қорқынышты ғой, көңіл көтерілмейді ғой. Міне, ешқандай да ол пиковая дама емес, ол деген біздің Сымбат. Бізге пико енді мына жерге шықсай десек, ұялып шыққан жоқ. Ол ешқандай пиковая дама емес, қорықпаңыздар, достар, ол деген жоқ. Иә, Әшейін Әлемде өтірік ол. Вообще өмірде жоқ ол, ойламасаңыздар да болады. Өмірде жоқ. Мүлдем өмірде жоқ. Иә, достар, мінекей, сіздердің көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Ешқандай пиковая даманы ойламаңыздар. Міндетті түрде комментарийге өз ойларыңызды жазып кетіңіздер, қандай әсер алдыңыздар, достар. Сіздер де камерада отырып қорыққан шығарсыздар. Кейбір балдар да. Иә, қорқыныш сезімде болады түсіріп жүргенде, былайынша өзің ойың кетеді, сондай нәрселерді ойлап қаласың. Достар, енді келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.